Қазанның аяғына таман Баршын Мәскеуге бармақ болды. Мұнда мұның Күләйхан атты әпкесі тұратын. Күләйхан Баршынның шешесінің сіңлісі. Жұмаш әуежайдан «Өзім қарсы алам, қуанып жүр» деген хат келді. Бұл да қобалжыды. Ақыр Күләйхан айтарын айтып қойса, тәуекел, барып қайтайын деп бұл да бекінді. Көп күдіктің шешімі сонда табылатын сияқтанды. Жұмаш ыңғайына қарай ойластырып, көрінетін, баратын жерлерінің бәрін айтып, телеграмма жазды. Әуежайдан түске таман Жұмаш оны жалғыз өзі қарсы алды. Алдынан сонайдан-ақ құшақ жая ұмтылып кеп, Гүлбаршынды сол арада сүймек болды. Ерінен үміт еткен жігіт бетін алып қашқан қыздың құлақ тұсынан ғана ат үсті иіскеді. Алайда әуежай өкпе айтысатын ара емес. Амандық саулық сұрасып, екеуі жүк беретін жаққа қарай аяңдады. Күләйхан біраз таныстарын қоса шақырып, шынында да ханды қарсы алғандай күтініпті. «О, сіңліңіз Хассұлудың өзі екен, қарындасым-ай, қандай жігіттің бағы екенсің, қанша жігіттің соры екенсің!» Қыздың сұлу болғаны әрі қуаныш, әрі қауіп. Күләйханның сіңлісінде қуаныш қана болсын деп, дәу денелі болғанмен өте елгезек аспирант тос айтты. Әпкесін іздеп келген сіңліден айналу керек, осы күнгі адамдарда бауырмалдылық азайып барады деп тағы бір шалқыды. Көптің қошеметі Гүлбаршынды гүл-гүл жайнатты. Білім қуып, халықтың ақыл ойын бекіту үшін Мәскеуге кеп оқып жатқан әпке ағалар үшін ол да тос арнады. Қонақтар қараңғы түнде қайтты. Бәрі кетіп, Гүлбаршын, Күләйхан үшеуі ғана қалғанда: «Мен ертең сұранғам, Баршынның қасында болайын. Сіз жұмысыңыз болса, бізге алаңдамаңыз», – деді Жұмаш Күләйханға. «Онда ертең Гүлбаршынды өзің келіп оятарсың. Мен түске дейін босай қоймаспын. Ұйқысы қансын, жақсылап демалсын» деген оймен ертесі Жұмаш Гүлбаршынды оятуға 10-дарға таман келді. Соның өзінде ол әлі төсектен тұрмапты. Мұны сыртта күттіріп қойып, іште тықыр-тықыр еткізіп, асығыс киініп жатты. Тұла бойына бір нәпсі толқыны жүгіріп, жігіттің шыдамы кетті. Есікті үсті-үстіне тақылдатты. «Баршын, аш!» «Қазір!» Қыздың жақындап келе жатқан үні жігіттің дегбірін алып, бойын сыздатқан толқынды одан бетер үдетті. Үстіне ұзын көйлегін халат киіп алған, өзіне күлімдеп қарап тұрған аққұба Гүлбаршынды көргенде Жұмаштың тағаты таусылды. Ұстамынан түк қалмады. Ашылған есікті ақысымен итеріп жауып, бір сәт қызға еміне қарап жұтынды да, Жұмаш есікке шалқая сүйеніп, көзін жұмды. Гүлбаршын күліп келіп қолынан тартты. «Жарайды, жығылып қалмашы. Бір түннің ішінде әртіс болып кетіпсің ғой тегі. Босағада тұрмай жоғары шық. Баршын, қыршаңқыланбашы, келші, құшақтатшы». Қызды қолынан тартқан күйі құшақтай алды. Білегін мойнына орай қысып, тырп еткізбей тұншықтыра ұзақ сүйді. «Жіберші!» деген қыздың әлсіз жалынышты үніне қарсылық емес, қуаныш басым екенін естіп, жүрегі аттай тулады. Белінен қапсыра құшақтап, қызды жерден көтеріп алды да, жаңа ғана асығыс жиналған төсекке қарай жүрді. «Жұмаш, жібер, жібер!» деп қыз бұлқынған сайын жігіттің демі алқынып шығып, екеуі төсекке ұмар жұмар құлады. Қарсылық сезім мен құштарлық сезім бірін бірі ала алмай біраз аунасты. «Баршын, жаным, шыныңды айтшы, мені ұнаттың ғой, а? Ұнатқаның анық қой, айтшы, анық па? Анық болмаса, келем бе? Әлде сен шынымен де Күләйханды көру үшін келді деп ойлайсың ба? Кеше өзің сөйледің ғой, қай сөзіңе сенем? Ашуландырдың, содан соң әдейі айттым, сенбеймін. Тигің келетініне көзім жетпейді. Шыныңды, ең шыныңды айтшы, Баршын, тиесің бе? Қызық екенсің, қанша айтам енді, тием дедім ғой. Ендеше қолымды қақпа, шын сөзің екенін дәлелде. Бүгін де, ертең де бәрібір менікісің». Жігіттің логикасы қызды дағдыртып, қарсылығын қолма-қол босаңсытты. Соны пайдаланып, Жұмаш оны алқымынан, аузынан алқынып, құмарланып, құныға аймалай сүйді. Жігіттің қолы қайда барып үлгергенін жаңа аңғарып, Гүлбаршын шоршып, төсектен жерге жалаң аяқ секіріп түсті. Жұмаш төсекте, ол бөлменің ортасында. Бірін бірі арбағандай екеуі аз сәт біріне бірі алқына қарасты. Жігіт аяқ жағын төсек жапқышпен қымтап, түрегеліп отырды. «Қашпашы, жаныма келші, Баршын». «Бармаймын жаныңа. Сен мені сүймейсің. Мұндайды сүйген адам істемейді». «Сен не демексің? Сонда сен сүйгенің емес, сүймеген адамның қасында жатып, ал сүйгеніңді тек тәтті сөзбен алдап өтуің тиіссің бе? Сонда менің жек көргендіктен ғана сенің қасыңа жатқым келе ме? Солай ма? Жігіт қызды тағы да сөзден тосқан сияқты. Ойланып, етегін қымтай барып, Гүлбаршын түнде өз жатқан жиналмалы кереуеттің үстіне отырды. Сенікі дұрыс та болған шығар. Бірақ мен Мәскеуге тек ол үшін келгендей болып, өзімнен өзім ұялып қайтсам, ол сенің жаныңа батпай ма? Бүйтіп біреулеріне алысқанша өз үйіміз болғанда шыдасақ, сонда біздің махаббатымыз азайып немесе жоғалып кете ме? Бүйтіп айтысқаннан бір нәрсе шығады деймісің, Баршын? Өзіміздің құпиямыз, өзіміз ғана білетін шындығымыз емес пе? Менің өліп өшкен сезіміме, ынтық көңіліме бөтен үй, бөтен қала, күн бе, түн бе, оның қажетіне? Оны неге тоқтатам, неге тежеймін, айтшы? Ондай оңай тоқтайтын, тез тежелетін сезім менде жоқ болса қайтем? Айтшы, сені соншалық күшті сезіммен сүйгенім үшін де кінәлімін бе? Күшті сезім бе, шыдамсыз сезім бе? Көзім жетпейді. Егер жігітті еркек, қызды әйел деп қарасаң, мен емес, шын сүйетініңді алдымен сен дәлелдеуіңге тиіссің. Қалай дәлелдеймін? Қане, айтшы? Шыдамдылығыңмен, мені шын сыйлайтыныңмен дәлелде. Менің намысымды, ұятымды өзіңдікіндей көретініңе көзімді жеткіз. Ол үшін алдымен ата-анамның алдынан әке шешең өтсін. Жаманды жақсылы солармен тәрбие көрейік. Әдеп ғұрыпты сыйлай алатынымызды білсін, қуансын. Олардың қуанғаны біздің қуанышымызды көбейтпесе, азайтпас. Сөйтіп бата рұқсаттарын алайық. Сол-ақ па? Бәрін орындаймын, Баршын. Биыл каникулда қаңтардың аяғында барам. Оған тұп тура 2-ақ ай қалды. Бара салып папам мен мамамды сендердікіне жіберем. Қашан, қашан деп олардың өздері де асыға күтіп жүр. Сен де сол кезде келетін шығарсың. Мәскеуге келе алған адам көкірекке бірдеме қып жетер. Сен алаңдайтын сол нәрсе ме? Баршын, Баршын-ай, әйтеуір сылтау тауып сырғыта бересің ау. Келші, қасыма отыршы. Қыздың келмейтінін біліп, киім жапқышты беліне орап, өз орнынан тұрды. Жиналмалы кереуеттің серіппесін күтірлете созып жанына отырды. Оның салмағынан кереуеттің кенебі солай ойысып, онымен бірге қыз да жігітке қарай жантая берді. Жаным менің, деді Жұмаш қызды құшағына тартып. Күнім менің, сол 2 айдан кейін болатынды бүгін болдырсақ, күнә ме? 2 ай бұрын бақытты еткің келмей ме менің жаным? Жаным екеніңе, жарым екеніңе әлі күмәндімісің? Бір жолата менікі болшы, зайыбым болшы. 2 айдың арысіне берісіне, арысіне берісіне. Құшақ та, сөз де, бәрі сиқыр. Сиқырлы сезім Гүлбаршынды да биледі. Онсыз да сенікімін ғой, жаным. Қыз аузынан жаным деген сөздің алғаш шыққанын алқынып жатқан жігіт аңғармады. Қинамашы, деді қыз жалынып. Жоқ, менікі екеніңе сендірші, дәлелдеші. Осы іздеп келгенім дәлел емес пе? Маған емес, Күлайханға келдің ғой, Баршын. Орнынан қалай ыршып тұрғанын қыз өзі де байқамай қалды. Жиналмалы кереует тас төңкерілгенде Жұмаш еденге жалаңаш құйрығымен шарт ете қалды. Шық үйден дегісі келіп тұрды да, Баршын әдептен аспай, долы ашуын әрең тежеді. Үйіңе кете бер, Жұмаш, деді бәрінен күдер үзген өксік үнмен. Мен сенімен өлсем де енді қала алмаймын. Қасыңда жүргім келмей кетті. Тіпті қандай адам екеніңе де көзім әбден жетті. Баршын, менікі әзіл ғой, соған ашуланасың ба? Білем ғой сенің мен үшін келгеніңді, бақыттымын ғой соған. Түсінші, ұқшы мені. Әншейін әзілдегенді неге ұқпайсың, Баршын? Әзілді ұқпайсың деп өзің мені кінәлайсың. Мен әзілдесем, ашуланасың. Сонда еңді қандай жағдай келді маған? Әзілдеп айтатын тез болады, әзілдеп айтпайтын кез болады. Сыртта баспалдақпен әлдекімнің көтеріліп келе жатқаны естілді. Гүлбаршын ерін тістелеп, жалма-жан төсек кереуетті жинастыруға кірісті. Ұшып түрегеп Жұмаш та әп-сәтте киініп үлгерді. Аяқ тықыры алыстап, жоғарға өтіп кетті. Екеуі күліп жібере жаздап, бір-біріне көз қиығымен томсырайып қарады. Жарайды, жүр, бір жерден тамақ ішейік. Өзің бара бер, мен тамақ ішпеймін. Содан екеуі Күлайхан келгенше татуласа алмады. Ол келген соң өздерінше сыр бермей, тоң торыс халде одан жасыруға тырысты. Бір сөз, екі сөзден кейін ептеп екеуінің де қабағы жібиін деді. Кешке оларды кешегі бір дәу болғанмен мінезі елгезек аспирант бөлмесіне шақырды. Бөлме оныкі дегенмен, бүкіл күтім жайды Күлайхан өз жөндеді. Ол кештің гүлі Еркин дейтін өзбек жігіт болды. Бұйра шаш, қияқ мұрт, домалақ жүзді, өте еркөңіл жігіт екен. Әуелі өзбекше, қазақша, қырғызша және қарақалпақша ән айтып, бәрін аузына қаратты. Одан орысша, тәжікше, үндіше билеп, одан бетер тамсандырды. Қыза-қыза келіп өзбекше биге Гүлбаршынды шақырып еді, ол бұлтарып бірге үйіріле кетті. Еркенге ақырып отырған жұрт енді бәрі Гүлбаршынды қошеметтеді. Екі бетіне оймақтай ғана қызыл жүгіріп, өзінде тесіле қарағаннан ұяла жүзін тайдырғанмен, ол бірақ бар ынтасымен билеп, бір-екі рет әдейі қызық үшін Еркінге қасын қағып-қағып жіберді. Оған жауап ретінде Гүлбаршынды қуалап жетіп, Еркін де оны дәл белінің бұралаң тұсынан қапсыра құшақтап, біраз жерге қатарласты. Иық сүйістіре биледі. Қызған жұрт қарқ-қарқ болып қол соққанмен, Жұмаш ішіне шоқ түскендей қызғанды. Оны әсіресе белінен Еркін құшақтағанда, оның қолын Баршынның қақпағанына өртенді. Бұл құшақтағанда да бір бұлқынбай қалмаушы еді. Анаған тегі титтей де дір етпеді. Жұмаштың бар жоғын Баршын да ұмытты. Тым құрыса көз қиығында тастамады. Шыдай алмай Жұмаш дәлізге шығып кетті. Қызғаныштан қорланып, тісін қышырлата тістенді. Ештеңе сезбеген бейкүнә кейіпте сәлден соң Гүлбаршын да дәлізге шықты. «Сен неге билемейсің?» деді түйіліп тұрған жігітке түк білдірмегендей. «Менімен билегің келмей ме? Еркіннен өзің де артылмассың. Жәдігөйленбей-ақ қой. Тағы не боп қалды? Жаңа ғана жап-жақсы едің ғой». Жігіт қызды қолынан шап берді. Жұлқи өзіне тартып, «Баршын, жетеді енді мазағың», деді тістеніп. «Мен сенің мұндай қорлығыңа көне алмаймын. Кейін өстіп көзіме шөп салып жүрмекшімсің?» Гүлбаршынның ұрты солып, гүл-гүл жайнап тұрған өңі лезде топырақтай бозарып кетті. Көзі боталап, кемсеңдеп, ернін әрең қозғалтты. «Ақымақ адам екенсің, Жұмаш». Бұрылып сол қалпы үйге кіріп бара жатқанда, Жұмаш алдында көлденең тұра қалды. «Баршын, кешірші, елден ұят, андағы күйіңмен кірмеші. Мен өзімді өзім ұстай алмадым. Қызғандым, Баршын. Естірімді 2 күннің ішінде естіп біттім. Ертеңге билет алып бер. Кетем. Ақымақ болып бекер келгеніме өкінем. Тұр былай». Жаңа ғана қыздың көзінде төгілгелі тұрған жас қазір жоқ. Үні де нық, тек бетіндегі оймақтай қана ұшы үшті күйлі көрінбейді. Жұмаш қасынан қыздың қалай өтіп кеткенін сезбеді. Үйге кірген бойда Гүлбаршын өзгеріп үлгерген сияқты көңілді дауыспен Еркенге әлдене деп жатты. Ертесіне Гүлбаршын әуежайға Күләйхан мен Жұмаш шығарып салып кетті. Келгеніне кеткеніне көңілі хош сияқтанып күліп, әзілдегенсіп жүргенімен қыз жүзінде кірбің барын Күләйхан кешел бері байқаған. Ұшаққа отырғызу басталғанша әрнені сылтауратып, жастардың қасынан әдейі кетіп қала берді. Әр оңаша сәтті Жұмаш та текке жібермей, қайткенде де қыз жүрегін қайта жібітуге жанын салды. «Келгеніңе өкінбей қайтшы, Баршын. Үйленеміз деп уәделестік қой, түсіністік қой. 2 ай деген өте шықпай ма? Содан соң ылғи бірге боламыз. Бүйтіп не болса соған ренжіспейміз. Жаным, күнім менің, кінәм болса кешіре салшы, кешірші. Бәрі сені шын сүйгендіктен ғой, Баршын». «Жарайды, қойшы, Күләйханнан ұят, қайта-қайта айта бергеннен май шықпайтын шығар. Кезінде көреміз. Жақсы сөзіңді де, жаман сөзіңді де естідік қой. Қайсы шын екенін енді ісің дәлелдер».